Окуучулар, сәлеметсиздерме? Құрметті оқушылар, осы видеоға лайк басып, қызыл кнопка бар, подписаться деген соны басып қоясыздар ма? Сөйлем, сөйлем ол хабарлы сөйлемге, сұраулы сөйлем, лепті сөйлем деп бөлінеді. Хабарлы сөйлем бір дененің жайын хабарлау мақсатымен айтылған сөйлемді хабарлы сөйлем дейміз. Хабарлы сөйлемнің соңында нүкте қойылады. Мысалы, оқушылар мұражайға барды. Лепті сөйлем дегеніміз адамның көңіл күйін сезімін білдіреді. Екінші, сөйлем аяқталған соң леп белгісі қойылады. Адамның көңіл күйі сезімін білдіретіндер қуану, өкіну, бұйыру, ұран, тілек, өтіну, таңдау, сескендіру. Бұл сөздер көтерілінкі дауыспен оқылады. Сөйлем тиянақты ойды білдіреді. Хабарлы сөйлем баяндап, суреттеп айтылатын сөйлем. Нүкте қойылады сонда. Бүгін күн суытқалы тұр. Терезелерге қарау түсіпті. Сұраулы сөйлем. Жауап алу мақсатымен айтылатын сөйлем. Бұл кім? Беремісің? Е, әке. Қайдан келесің? Ауылдан әке. Лепті сөйлем. Көңіл күйге байланысты ерекше айтылатын сөйлем. Леп белгісі қойылады сонда. Па, жаңбырдың құйуын ай. Қап, ұмытып кеткенімді қарашы. Деп белгісі қойып тұр. Шай сөйлем. Бір ғана ойды білдіретін, бір ғана әрекет бар сөйлем. Кеше әсел театрға барды. Күнім-ау, далада көп жүрдің ғой. Бастауыш жасырын тұр. Сен. Жалан сөйлем. Бастауыш пен баяндауыштан тұратын сөйлем. Жаңбыр жауды. Жер көгерді, малдар төрледі, ақ молайды. Жайылма сөйлем. Тұрлаусыз мүшелер араласқан сөйлем. Астана әдемі қала, біздер саяхатқа барамыз. Құрмалас сөйлем. Бірнеше жай сөйлемнен тұратын сөйлем. Түскен жапырақтарды жинадық та, екеуміз ауланы сыпырдық. Сөйлем тиянақты ойды білдіреді. Сөйлем сөздерден құралады, аяқталған ойды білдіреді. Сөйлем сөздер бөлек жазылады. Лепті сөйлем, сұраулы сөйлем, хабарлы сөйлем, тыныс белгісі қойылады. Сөйлемде бас әріптен бастап жазылады. Бірдененің жайын хабарлау мақсатымен айтылған сөйлемді хабарлы сөйлем дейді. Хабарлы сөйлемнің соңында нүкте қойылады. Сөйлем айтылу мақсаты мен мазмұнына қарай. Хабарлы сөйлем. Мұғалім сыныпқа кірді. Бірдененің жайын күйін хабарлау мақсатында айтылған сөйлем. Айтылатын сөйлем. Соңында нүкте қойылады. Сұраулы сөйлем. Сабақ қашан басталады? Жауап алу мақсатында. Соңында сұрау белгісі қойылады. Лепті сөйлем. Қыс мезгілі қандай керемет. Адамның көңіл күйін білдіретін сөйлем. Бұл жер сиымай қалды соңында көріп тұрғандай. Соңында леп белгісі қойылады. Лепті сөйлем ереже адамның көңіл күйін сезімін білдіретін сөйлемді лепті сөйлем дейміз. Олар көтеріңкі дауыспен айтылады. Лепті сөйлемнен соң леп белгісі қойылады. Алақай, Нұрсұлтаннан атам келді. Алға Қазақстан, қайырлы күн. Сөйлем айтылу мақсатымен сазына қарай. Хабарлы сұраулы лепті. Хабарлы сөйлемнің соңында нүкте қойылады. Сұраулы сөйлемнің соңында сұрақ белгісі қойылады. Лепті сөйлемнің соңында леп белгісі қойылады. Я бұл қайталау. Сонда да танысуға болады. Сөйлем аяқталған ойды білдіреді. Сонда қажетті тыныс белгілері үтір, сұрақ белгісі, леп белгісі. Нүкте қойылады. Бірінші сөзі бас әріптен бастап жазылады. Оқушылар, біліп жүремге жазылыңыз, лайк басыңыз, өтініш сіздерден.